Құрметті қазақ елі, менің атым Амангелді, фамилиям Батырбеков. Бүгін біз Түркістан облысы әкімі Өмірзақ Шөкеевтің бір жылғы есебіне келгенбіз. Есік алдына келген кезде жиналыс өтетін жерде жаңағы Ахмет Яссауи атындағы институттың кітапханасының есік алдына келген кезімізде Сарыағаш аудандық жергілікті полиция бөлімінің басшысы Асет Ибрагим қол астындағы қызметкерлермен айша жоқ бізді екі қолымыздан әкеліп, екі жан жағымыздан алып келіп, мына автобустың ішіне кіргізіп, міне қазір 20 минут болды. Біз мына автобустың ішінде тұрмыз. Әкеліп Түркістан қалалық полиция бөлімінің алдына келіп тұр. Не түсірмей, не қоймайды. Міне қараңыздар. Міне қараңыздар. Міне мынау жігіт айтады. Тыныш отыр дейді. Керек болса тыныш отыр, керек болса да жауап бересің дейді. Міне мынау. Басында қатырма дейді. Шығармаймын дейді автобустан. Міне қараңыз. Құрметті президент Қасым Жомарт Тоқаев мырза. Бұл не? Бұл қандай мемлекет мынау? Біз фашистік мемлекетте өмір сүріп жатырмыз ба? Қандай мемлекетте өмір сүріп жатырмыз? Бұл не деген адамның құқығын таптау? Мына тірлікті сіз қолға алуыңыз керек. Бұл әлде облыс әкімінің Өмірзақ Шөкеевтің арнайы тапсырмасымен істеліп жатыр ма? Әлде біздің Сарыағаш ауданының әкімі Мұхит Отаршиевтің істеп отырғаны ма бұл? Бұл қалай түсінсек болады? Не біз тұтқынбыз ба? Кімбіз біз мына автобустың ішінде? Не үшін тұрмыз? Міне қараңызшы, құқық қорғау қызметкерлерің отырсын. Міне қызметкерлер міндетті түрде заң алдында жауап беру керек мынау. Міне мыналар. Кім бұларға құқық берді адамды ешқандай себепсіз әкеліп автобусқа қамауға? Бер қара. Міне мынау қызметкер. Жақсылап қара. Міне мынау. Жұлқымаңыз. Адамды ұрлауды істеп отырған міне мынау жігіт. Міне мына кісі. Кім болады сіздің аты жөніңіз кім болады? Істемеймін бұл жерде. Жоқ, кім боласыз сіз? Істемеймін. Жоқ, қазір неге түсірмемісің? Камера тақта біздің оң жағымызда сен болдың ғой сен. Біздің камераны сындырған мына жігіт. Эсинформ газетінің камерасын сындырған. Міне, бізді мынау полиция қызметкерлер Түркістанды аралатып жүр. Қараңыздар. Міне мынау қызметкер маған күш қолданған, мынау отырған. Ананау біздің камерамызды сындырған, ананау қызметкер, ананау тұрған. И және мынау отырған қызметкер біздің камерамызды сындырған. Міне қазір біз Түркістан қаласын қай жаққа алып келе жатқанын білмейміз. Айтпай тек қана күш қолданып бізді тасып жүр бүкіл Түркістан қаласынан. Бұл орта ғасырлық жабайылық кәдімгі. Өмірзақ Шөкеев облыс әкімі мүмкін жалған есеп беріп жатыр ма, өтірік есеп беріп жатыр ма? Не үшін мынандай тірлік істейді? Мынау не деген сұмдық? Біз қандай мемлекетте өмір сүріп жатырмыз? Міне мені қазір мынау полиция қызметкерлері міне мынандай қылып салып алып автобустан түсіріп алып қай жаққа әкетіп бара жатқанын білмеймін, бір жаққа әкетіп жатыр. Міне қараңыздар. Қалған менен басқасын ана автобустың ішіне салып алып оларды қай жаққа алып кеткенін білмеймін. Барлығына команда беріп барлығын істетіп жатқан мынау қызметкер. Аты жөніңіз кім? Кейін айтамын. Есіңіздер жауабын.